Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының эфирінде карантин хабары. Шығыс өңірі айтыскер ақындарға бай өңір. Тарбағатайдың етегінде туып өскен өздеріңізге белгілі сол Ринат Заитов, Аягөз өңірінен ақсуаттық Рүстем Қайыртайұлы бар, Айнұр Тұрсынбаева, Сара Тоқтамысова сынды біздің айтыс өнерін алға сүйреп жүрген барша ақындарымыздың ізін басып тай құлындарда өсіп келе жатыр. Оған өздеріңіз куә болған кеше әлеуметтік желіде айлық 60 мың, кредит 90 мың, нәскесіз қалсақ та Каспиге төлейміз деп әлеуметтік желіде қазіргі тілмен айтқанда хитке айналған айтыскер ақын Ринат Заитовтың шәкірті аягөздік қыздарыңыз Айшолпан Тілеутай бүгін менде онлайн сұхбатта қонақта. Айшолпан, амансың ба? Сәлеметсіздер ме? Амамыз, рахмет көп-көп. Көңіл күй қалай? Керемет, жақсы көңіл күйіміз. Қазір қай жерде отырсыз? Біз қай жерде сұхбаттасып тұрмыз сізбен? Жалпы дәл қазір Аягөз қаласындамын. Аягөз қаласында сұхбаттасып тұрмыз сіздермен. Иә. Оқу қайда? Онлайнға көшті ме бәрі? Иә, онлайн түрде. Оқу телефонның ішінде. Айшолпан, халық өзіңді әлеуметтік желі арқылы бірінші таныды. Мен қателесіп тұрған жоқпын ғой? Иә, әрине. Жалпы ғой. Ал жаңағы шығыс өңірде айтыстарға шығып жүрдің. Иә. Жалпы бұның бәрі өзі қалай басталып еді? Жалпы айтысқа келдім бе? Иә. Бұның бәрі бала кезден басталды деп айтсам болады. Ең алғаш мектеп аралық оқушылар айтысынан басталды. Содан кейін студент болғалы студент айтысына қатысып жүрдік, жүрсін атамыздың айтыстарына шығып жүрдік. Сөйтіп жүріп, Ринат ағамызбен кездесіп, Ринат ағаның шәкірті болдым. Барлығы осылай басталып келе жатыр. Енді қазір жақында шоу айтыс болған болатын. Ең не істейміз деген өлең сол жерде туып, сатымыздан өзіме айтпай видеоға түсіріп алып, оны WhatsApp-қа салған, WhatsApp-тағы туысқандар деген группаларға кеткен, жолдастар, достар деген группаларға кеткен, бір күн айналып сол видео өзіме қайтып кетті. Мен сен ғой деп. Жалпы енді негізінде аяқ астынан екен бәрі. Енді қаншама айтысқа қатысып жүрміз, сонда да елдің танығаны аз еді негізінде, жалпы барлығы таныды деп айта алмаймын. Бірақ енді осы видеодан кейін жалпы басым көпшілігі танып қалған екен қазір. Көшеде кетіп бара жатсақ та ел не істейміз кетіп бара жатыр, ел не істейміз кетіп бара жатыр деген әңгімелерді естейміз. Әр нәрсеге бір нәрсе себеп шығар Айшолпан. Иә, әрине. Иә, сол халыққа танымал болып кетуіңе дәл осы сөзің, осы не істейміз себепші болды. Ендіше соны тағы да бір рет еске түсірейікші. Біз үшін де қызық. Керемет, Айшолпан, қызыл көйлек қайда? Қызыл көйлек үйде. Оны қызыл көйлек өзім мұрымда сахнағаны емес. Дұрыс. Айшолпан, енді сізбен бізді тамашылап отырған көрермендеріміз үшін, енді жаңа аягөз деп жалпылама айтып жатырмыз, шығыс өңірі деп, қайда туып өстіңіз, әке шешеңіз, отбасыңыз жөнінде кеңірек айта кетсеңіз? Жалпы өзім кіндік қаным тамған жері шығыс Қазақстан облысы Аягөз ауданы Шұбартау ауылы, соның ішінде Алабас деген ауыл бар. Жалпы біз сол жақтың тумасымыз, білесіздер, Шұбартаудан
Мухтар Мағауин атамыз шыққан. Ақберен Елгезек ағамыз шыққан. Ринат Зайтов та жалпы ортада туылған. Сол кісілердің ізін басып бізде шығып келе жатырмыз ақырындап. Жалпы өзім Шуартаудың баласымын. Қазіргі таңда ата-анам Аягөз қаласында тұрғандықтан Аягөзде тұрамыз барлығымыз. Аягөзге қоныс аударған болатынбыз. Әркімнің туған жері өзіне Мысыр шаһарында дейді ғой. Енді туған жеріміз біз үшін қымбат. Сол үйде 6 баламыз. Көп балалы отбасынан шыққан баламын. Үйдің кенжесі сияқтысыз. Я қыздардан кенжесімін. Үшінші ұлмын үйде. Бұл мінез үйде кімнің бойында бар? Әкеңізде, шешеңізде? Ешкімде жоқ. Ешкімде жоқ. Ешкімде жоқ. Бізде мен ойлаймын өзім нағашы апамыз ақын болған десетміз. Біз енді нағашы апамызды анамның әкесінің анасы ақын болған дейді үлкен әжеміз. Енді біз ол кісіні көре алмадық, ол кезде біз болмадық. Бірақ та енді үйдегілердің айтуы бойынша енді нағашы апам тура. Сен тура нағашы апаңа тартқансың, нағашы апам тура осындай болған деп айтып жатыр енді. Бір өздеріңізді білетін шығарсыздар енді. Мен қазақпын, мың өліп мың тірілген, жүрегімді таныстым мың тілімен. Осы Ерболат Құдайбергеновтер біздің нағашыларымыз болып келеді. Айткүл апайымыз анамның апайы болып келеді. Жалпы бұл мінез нағашыларда солай деп айтады енді үйдегілер. Сүтпен бірге сүйекке сіңген өнердің сол 70%, 80% нағашылардан ғой. Нағашыларды бір көтеріп қояйық осы жерде. Әрине. Айшолпан, әлеуметтік желіде мынау пойыздың ішінде, вагонның ішінде де біраз арнау айтып, жаңағы айналаңыздағы халыққа бір көңіл күй сыйлап жүрген жазбаларды да көрдік. Бұл осы танымалдылыққа дейін ба, кейін ба? Бұл танымалдылық, енді қатты танымалым деп айта алмаймын. Енді осы ең естиіміздің алдында бір жыл бұрын сол уақыттарда түсірілген бір жыл бұрын. Оны да осы түсіріп отырған апайлар таратқан екен. Сосын вагонның ішінде жаңағы мен Семейден Аягөзге қайтып бара жатып пойызға отырдық. Пласкарт, сосын қасымдағы халық танып, бір әуде жүрмедіңіз ба деп енді халық сұраса, хан түйесін сойдырады дейді. Халық сұрағаннан кейін аққан болатынбыз. Сол кезде права деген апайымыз өзі келе қап, маған бірден айтпадың ба деп мен ол кісіге айтып, ол видео тара кетіп. Енді жалпы бұл да үлкен әңгіме тудырған бұл видеода. Солай өзі видеоларын тара кететін әдеті бар, солай тара кете береді. Енді біз оны әдейі таратпаймыз, ол өзі халықтан халыққа кетеді сол WhatsApp арқылы. Ау, пойыздағы ағайын қалайсыздар? Қалайсыздар десем жақсы қарайсыздар. Праваниктерге ұрыстырып от жақтық қой негізінде ағайын жарайсыздар. Кеңінен толғау керек толғаған соң, қарсыласмаған жырын жолдаған соң. Мен түгіл Сайтовтар шындық айтады елінің болашағы солғаннан соң. Шырылдатып шындық айтып кетейінші шәкірті Сайтовтың болғаннан соң. Неймін! Ұстазым Ринат Зайтов деп жүрсіз. Жаңағы өзіңіз бір үлкен айтыста кездестік деп жатырсыз. Ринат, бір сұхбатта айтқан еді, осы екеуіңіз қатар отырғанда, енді меннен бұл өнерді меннен де біреу алып қалуы керек қой деп. Қарас, бұл сөздің астарында бір үлкен жауапкершілік жатқан сияқты. Әрине. Жүрексінбейсіз бе? Ринат ағадан кейінде айтыстың көші жалғасатын анық енді. Бірақ та Ринаттың орны бөлек қой әрқашан қазақ үшін. Бұл мен үшін өте үлкен жауапкершілік еткені Ринат ағаның сол бір сәтте айтқан сөзі. Ол сөзді былай ылғи қолданбайтын. Сол кезде сұхбат беріп отырған кезде менен кейін айтыстанып қалатын деп. Сол кезде өзім қатты оқыдым, үлкен жауапкершілік енді бұл үшін. Сол сәттен бастап айтысқа деген екпінім мүлдем бөлек болып, айтысқа деген шабытым тағы да екі еселене түсті деп айтсам болады. Ринат ағамызбен сұхбаттан кейін, себебі Ринат ағаның әрбір айтқан сөзі маған өзіме үлкен жауапкершілік сезіндірді бойыма. Қазір Алтын домбыраның онлайн түрде жаңағы көрерменсіз өтіп жатқанын естідік. Шақырту келген жоқ па ұйымдастырушылардан? Айтыскерлер одағы бар ғой енді. Кім қатысып, кім қатыспайтынын одақ шешеді біздің. Бірақ та енді маған әзірге Алтын домбыраға шақыру түспеді. Мен ойлаймын әлі бәрі алда деп бұйырса, енді біз небәрі 18 жастамыз. Алтын домбыраға қатысу әлі алда деп ойлаймын. Енді мысалы Алтын домбыраны менің ұстазымның өзі әлі алған жоқ. Маған Алтын домбыраға қатысу әлі ерте сияқты бұйырса, бірақ та 3-4 жылдың көлемінде Алтын домбыраға қатысып өзіміздің бағымызды сынаймыз деген үміттеміз. Жалпы аға буын, алдымызда аға буын, енді
ол кісілер мен жағаласып алтын домыраға шығып жатқанда бір жағынан өзіме ыңғайсыз сияқты. Себебі әлі де біздің алмаған асуларымыз бар, әлі де бізге талпыну керек, әлі де бізге жетілу керек, әлі де бізге сұлу керек. Жалпы өзімді алтын домыраға алдағы уақыттарда қатысамын деп ойлаймын, сол үшін дайындық үстіндеміз. Айшолпан, мәселен, Жандарбек Бұлғақов 13-14 жасында үлкен сахнаға шықты. Аға буын айтыскерлермен айтысты. Өзіңіздің жерлесіңіз Рүстем Қайыртай да 16-17 жасында осы үлкен айтысқа. Ринат та сол шамада, Сара да, Сара да сол шамада үлкен сахнаға шықты. Бұл жүрексіну ма, жоқ, өз-өзіңізге деген әлі де бір сенімсіздік бар ма? Жоқ, бұл жүрексіну емес. Мен де 15-16 жасымда шығып айттым. 17 жасымызда Атырау қаласында үлкен халықаралық айтыс болады. Ойдағы ел, қырдағы елмен араласып, күлімдесіп, құшақтасып атты, көрісу күніне арналған. Сол кезде ең алғаш 17 жасымда үлкен сахнаға шығып айтыстым. Бұл енді жүрексінгендік емес, жалпы айтыс ол үлкен жауапкершілікті талап етеді. Сен мысалы ысылып барып алтын номер айтысына шыққаның, бұл өзім үшін дұрыс деп ойлаймын. Және де халықтың көңілінен шығу, әрине, ол халықтың көңілінен шығу біріншіден. Ең бірінші дүние ғой айтыста. Содан кейін қандай да жағдай болмасын, суырсалмалыққа дайындық қазіргі таңда бізде. Мен қазіргі таңда өз-өзімен жұмыс істеп жатырмын. Ең бірінші ақындар айтысқа шықпас бұрын өз-өзімен жұмыс істеу керек. Жалпы бізде қазіргі таңда айтыскер жастардың арасында өз-өзімен жұмыс істеу аз. Себебі адам сахнаға шыққан кезде өзіндік бір стилі болу керек деп ойлаймын мен. Немесе бөлек киініп шықсын, немесе жаңағы сахнаға шығып ән айтсын. Енді білмеймін, енді халықты өзіне қарату керек ең алдымен. Халық ақынға назар аударған кезде ғана одан кейін барып сөзін тыңдайтын болады. Ең бірінші халықты қарата білу керек. Қазір жастардың арасында өзін өзі қалыптастыру өте аз. Сондықтан ең алдымен ақын өзін өзін қалыптастырып барып сахнаға шығу керек деп ойлаймын. Енді алтын домыраның айтысы қорытынды, жылдың қорытынды айтысы болғандықтан оған үлкен дайындық керек сияқты менің ойымша. Ринат ұстазыңыздың тағы да бір сөзін айтайын осы жерде. Сол сұхбатта біздің Айшолпан жансая мен Жамиғаның синтезі дегенді айтып қалды. Өзіңіз жалпы жансая мен айтысып көрдіңіз бе, кездесіп көрдіңіз бе? Бұл сіздің бойыңызда адам біреуге еліктесе өзін жоғалтып алады ғой. Сізде жансаяға еліктеу ұя болмаса, Жамиға сияқты айтсайын деген сынды бойыңызда бар ма? Жоқ, бұл өзіндік стиль ма? Ақында арқа болады ғой, сенің арқаның қозуына байланысты бұл істің бәрі жалпы өзімдік істейдім деп есептеймін. Мақамыз шында да Жамиға апаға еліктіршілік бар, кішкене, өйткені мақамыз Жамиға апамыздың салып жүрген мақамы жетісудің мақамы өздеріңіздің. Жансая мүсінін көрдім, ең алғаш осы халықаралық барған кезде ол кісінің қарапайымдылығына таң қалдым мен. Ол кісінің адамгершілігінен, үлкенге деген құрметінен, кішіге деген мейірімінен үлкен үлгі алуға болатын жан жалпы. Енді танымал болып жатырсыз халық ішінде. Тойға шақырту, жан жаққа, жиынға шақырту дегендер болып жатыр ма мына карантин уақытында? Бар, болады. Соңғы рет тойға қашан бардыңыз? Соңғы рет тойғанда өтірік айтпасам алдыңғы айда барғанбыз, 29-ы. Жалпы шақыртулар түседі, бірақ та бізге енді жоғары жақтан емес, қарапайым халықтың арасына шақыртулар түседі. Білесіздер, қарапайым халық шақыртқанда мен жалпы қуаныштарын бөлісуге баруға тырысамын. Енді ол бір жағынан қарапсаңыз, өзімде күн көрісім үшін қажет, бір жағынан халықтың ақпатасын алған жаман емес қой, жақсы нәрсе. Карантиндік уақытта қазір әсіресе осы шығыс өңірінде шектеулер қолға алынып жатыр. Халықтың жағдайы қалай? Сіздер енді ақын халықпен етіне жақын, соның жырын жырлап мұңын мұңдайтын адам ғой. Дәл қазіргі уақытта халықтың жағдайы қалай болып жатыр карантин уақытында? Әсіресе шығыс өңірі. Шығыс өңірінде қазіргі таңда карантиндік талаптарды қатты сақтап жатыр. Маска жүрген адамдарға штраф салып жатыр. Әрине ол адамның өзінің денсаулығы үшін ғой. Карантиндік шаралары жақсы сақталып жатыр. Тойларға қазіргі таңда мүлдем тыйым салынды. Оның алдында аздаған адамдармен тойлар өтіп жататын, қазір ол тойлар өтіп жатқан жоқ мүлдем. Халықтың амандығы бізге де қажет қой, әрине жақындарымыздың амандығы. Айшолпан, сіз бен бізді тамашалап отырған осы көрермендеріміздің ішінде жастар да бар шығар.
Жалпы көрермендерімізге өзіңіз сақтық шарасын қалай жасап жатырсыз, айта кетіңіз. Сақтық шарасын жалпы көбінесе үйден шықпауға тырысамыз біз қазіргі таңда. Сұхбаттардың бәрін онлайн түрде. Карантиннің пайдасы ол бір жағынан бос уақытымызды кітап оқуға арнап жатырмыз да. Білімімізді шыңдап жатырмыз. Енді жалпы барынша сақтан жүрген дұрыс қой, сақтансаң сақтайды дейді. Бетперде тағып, антисептик пайдаланып деген сияқты. Алдағы уақытта айтыстар болады ма? Шақыртулар бар ма? Иә, әрине, шақыртулар бұйырса алдағы айтыстарға өте көп. Енді оны алдағы уақытта сіздер көре жатасыздар, бірақ та ол кезде онлайн түрде бола ма, жоқ әлде халықпен жүздесеміз бе, халық отырған жерде айтсамыз ба, ол енді бір алла аян. Себебі айтыстардың бәрін келесі жылдың басына қойып отыр. Қаңтарға, яғни ақпанға. Енді аман есен осы ауруды жеңетін болса, халықпен жүздесіп, халықтың алдында айтысып, халықтың алғысын алып отырамыз деген арман үмітім бар. Енді бірақ та оның барлығы бір аллаға қалған аян. Бізге онлайн түрде айтысу өте қиын. Жалпы халықтың қошеметі, халықтың беу дегені болмаса, ақынның делебесі қозбайды. Менің жалпы өзім айтыста халық болмаса маған қиын. Мен төрт қабырғаға бостан бос сөз айтып отырған сияқтысың да. Сондықтан тезірек мына карантин бітсе екен деген ойым бар. Халықпен кездескіміз келіп жүр біздің. Халықсыз қиын өте. Жақсы. Айшолпан, осы жерде сізден бір ауылдың алты ауызын сұрасам, я болмаса бір арнау айтып берсеңіз біздің көрермендерімізге, содан кейін сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ. Себебі ауылға әнші келсе ән сұраймыз, ақын келсе жыр сұраймыз деген бар ғой. Иә. Шаба бер, шаба бер. Рахмет көп-көп. Ринаттың шәкірті келген екен деп дүйімел қарап отырғаннан кейін дәл қазір Ринат тестеп жүр екен деген бір заңды сұрақ туындайтын шығар көрермендерімізде. Ринат ұстазыңыздан да бір хабардар етіп қойыңыз көрермендеріміз. Ол кісі қайда жүр, немен айналысып жатыр дәл қазір? Апа, мені көрсе бірінші қалайсың, Ринат қайда деген сұрақ. Ол ғой, талған. Ринат ағамыз қазіргі таңда естіген боласыздар, Алматы қаласында өзінің YouTube каналын, әлем YouTube каналын айналдырып жатыр. Қазіргі таңда осы YouTube каналымен халық үшін жұмыс істеп жатыр Ринат ағаларымыз. Мен енді шәкірт тәрбиелеп жатырмын, өзім айтысты қойып, барлық осы күшімді саған саламын дегенде әңгіме болған жоқ па Ринат екеуіңіздің араңызда? Жалпы Ринат аға екеуміздің арамызда ондай әңгіме болмады, бірақ та Ринат ағаның астарлап айтқан сөздерінен мен оған өзіме үлкен жауапкершілік артып тұрғанын, бізден кейінгі біз енді айтысты тоқтатамыз, біз енді дегенмен де жақсымыз келіп қалды, кейінгі көш, кейінгі лек, кейінгі ұрпақ сендерсіңдер деген сияқты әңгімелерді маған жиі айтып, бұл енді ешқандай
бүкпесіз айтып тұрғаннан кейін бұны бірден түсінуге болады. Енді ары қарай барлығы сендердің қолдарыңда. Осы халықтың, қазақтың дәстүрлі өнерін, төл өнерін бабада мұра болып қалған айтысты ары қарай жалғастыру, өлтірмеу сендердің қолдарыңда деген сөзі мен жүрегімде қашанда. Бұл шынымен де енді Ринат ағаларымыздан кейін Айнұр Сара қай ақындап барасақ та, Әсем Ереже қызы болса да, Мұхтар Ниязов ағамыз болса да, Бейгар Шойбай ағамыз болса да, енді ештеңеде жалпы мәңгілік емес қой. Бұл кісілерден кейін көш біздікі. Енді айтысты ары қарай сақтау, айтысты осы биігінен түсірмей ары қарай айтысты биіктету біздің қолымызда. Бұл әңгімені Ринат аға маған жиі айтады. Бірақ та енді Ринат сіз тағы да айтып өтпейді ғой. Ринат қайда деген білесіздер. Халықтың шу Ринат қайда ең бірінші айтып өтсе, қазіргі таңда онлайн түрде болып жатқандықтан, халық жоқ болғандықтан Ринат қайда деген әңгімелер аз болып жатыр. Ертең бұйырса пандемия бітіп, карантин бітіп, халықпен жүздесіп айтып болған кезде тағы да Ринат қайда деген әңгімелер шығады. Мен жалпы ойлаймын, өзім халық ең бірінші Ринат ағаны іздейді. Және де сондай халықтың сүйікті ақыны болған елесін шіркін халық іздеп отырса, халқың іздеп отырса, одан асқан бақыт жоқ сияқты мен ойлаймынша. Ұстазыңыздың бір үлкен дауы осы заготовка мәселесінде болып еді. Иә. Жалпы қазіргі жас ақындар заготовка жазып алып айтысады деген қаншалықты рас, және өзіңіз қалай айтысасыз? Суырып салма, шаппа шапқа ғана барасыздар ма, жоқ заготовкамен де болады ма? Әрине, жалпы мен өзім полный дәптерімен заготовкаға құйып алып, сол миыма сіңіріп алып жаттап барып айтып беретін ақындардың қатарынан емеспін. Жоқ демеймін, әрине бар ондай ақындар. Бірақ та Ринат ағаның мектебінен өткендіктен білесіздер, кем дегенде 3-4 заготовка жаздырады маған. Ол ішіне сәлемдесу, жаңа халықпен амандасу, қарсыласқа бір атака болды. Ары қарай сол жерде болып жатқан жағдайға байланысты суырыпсам, шаппа шап айтсам қашанда. Үйдегі әке шешеңіз бұл өнер қыз балаға болмайды, басқа жолды таңда, медицинаға бар, ұстаздыққа бар деген сияқты болған жоқ па? Жоқ жоқ, кетті. Ол кісілер қуанып жүр. Себебі мен бұл айтыстың алдында, айтыс сахнасына шықпай тұрып мен бокс алаңына шығып жүрдім. 4 жылдай бокспен айналыстым. Сол кезде ашып мына бокс балам қыз балаң келмес қой, мына бетіңнен жарақат аласың, қалай болады екен, спорт колледжге бармай ақ қойды. Мен негізі спорт колледжге кетпекші ойым болған 9 сыныптан кейін. Спорт колледжге кетемін деп жүріп аяқ астынан айтыс сахнасына шықтым. Халықтың қолдауы, халықтың шапалағы маған шабыс берді, дем берді. Содан кейін жақсы көріп айтыс сахнасына ары қарай шығып кеттім. Сонда ата анам қуанады, ой боксқа кетіп қалғаның қандай жақсы болды, айтыс деген нағыз халықтың өнері ғой, біз сенің айтыскер болғаныңа қуанамыз деп. Керісінше ата анам осы айтыс сахнасына кеткеніме, бокста қалқамағаныма өте қуанышты болып жүр. Бокстың қызыл қолғабын қызыл көйлекке ауыстырдым дейсіз ғой. Иә. Енді бокс қайда қалды енді? Бокс енді қашанда негізі жанымда ғой. Тренировкаға барып жүреміз, қалдырмаймыз оны. Денсаулық енді спорт денсаулық кепілі дейді ғой, денсаулық өзім үшін. Денсау ақын болған дұрыс қой жалпы. Айшолпан, енді жаңағы онлайн айтыс деп жатырсыз, жаңағы ұйымдастырылып жатқан жер-жердегі айтыстарға ол үлкен дайындықты қажет етеді. Осы дайындықпен қатар бұл сіздің оқуыңызға өзінің кері әсерін тигізіп жатқан жоқ па? Сабақ үлгерімі қалай болып жатыр? Жалпы ең алғаш осы үлкен айтыстарға шығып жүрген кезде сабақ үлгерімі жағынан шынымен жасырмай ақ қояйын, кішкене қиналатынбыз. Сабаққа үлгермейсің, айтысқа барсаң, немесе айтысқа барайын десең сабақ жібермейді деген сияқты. Бірақ та енді қалауын тапсаң қар жанады дейді ғой, енді рас. Екі жаққа да үлгеруге болады екен. Қазіргі таңда сабақ үлгеріміз өте жақсы. Мынау сабағымыз онлайн түрде болғандықтан ба мүлдем жақсы болды. Айтысқа дайындалуға көбірек мүмкіндік болып жатыр. Қазанда қайыры бар деген рас қой, енді бұл пандемияның да бізге кішкене пайдасы тиіп жатыр. Айтысқа көбірек дайындалуға. Жалпы сабақ үлгеріміз жақсы. Университеттегі ұстаздар жалпы айтысты түсінетін қауым болғандықтан қашанда қолдайды ақынымыз деп. Әлеуметтік желідегі белсенділігіңіз қалай? Мен байқаймын, сіз өзіңіз емес, айналаңыздағы адамдар сіз туралы көп салатын сияқты. Белсенділігім төмен. Әлеуметтік желіде. Жалпы өзіміз әлеуметтік желіге қатты қызығушылығым жоқ. Осы бір бетінде ғана бір 3-4 жыл бұрын ғана қосылып жатыр ғой, Инстаграм дегенге. Оның алдында менің қызығушылығым болмайтын. Енді былай айналадағы адамдар, адамдардан хабардар болу үшін кіресің де, кім қайда жүр деген сияқты. Жаңағы
Бірақта өзім жалпы әлеметтік желді отырып, саяси мәселе талқылап, ой, біздің саясат, мүлдім, ондайым жоқ, мүлдім. Білмеймін, маған әлеметтік желі қатты қызығымыз, бірақта қазіргі таңда видеоларымыз, жаңағы аудиоларымыз, өлеңдеріміз кейін тарап маған әлеуметтік желіні қосуға тура келді. Халықпен жұмыс істеуге себебі кейде теріс мағлұматтар да тарап кетіп жатады. Енді біздің администратор қыздар әлеуметтік желімен жұмыс жасаса, сенің ақпараттарың ресми болу керек деп, әйтпесе бейресми ақпараттар көп болып кетті де. Өткен жолы мысалы пандемия кезінде Айсегер ақын Тілеутай Шолпан қайтыс болды деген нелер шығып кетіпті, жаңағы ана группаларға фейк ақпараттар шығып кетіпті. Менің фейк ақпараттар менің суретімді қойып, астына ссылкаларын жазып, Тілеутай Шолпан айтыскер ақ қайтыс болды деп, пышынды айтатынбыз қайтыс болды деп тарап кетіпті де. Содан бастап мен әлеуметтік желіде ресми түрде отырамын, өйткені бейресми хабарлар өте көп тарап кетеді. Өзі жалпы өзі фейк ақпаратты тез тарайды емес қой. Сол үшін мен қазір әлеуметтік желіге кішкене белсенді болуға тырысып жүрмін. Жазбалыққа қалайсыз? Жазба ақындығыңыз бар ма? Енді өтірік айтпай қояйын, енді бала кезінде бірінші екінші үшінші сыныпта, сосын 7-ші сыныпта, 8-ші сыныпта аздап жазатын. Бірақ та қазір біз төкпелікке дайындалғандықтан, су салмалыққа дайындалғандықтан жазба жағым өте нашар деп айтсам болады. Мен мүлдем жазбаймын қазіргі таңда, ойлаймын. Себебі біз айтыскен ақындар айтады, жазба ақындар жазады дейді ғой. Біз айтып айтып сол жерде қалдырамыз, жазба ақындар артынан өңдеп содан кейін жазады. Мен қазір жазбалыққа аса жоқпын шыны керек. Енді оның бәрі уақыттың еншісінде, әлі де жазармын деген ойдамын. Бірақ та қазіргі таңда менің басты миссиям осы айтыскер ақындығымды шыңдау, суырсалмалығымды шыңдау сахнада. Айшолпан үлкен сахнада кіммен айтысқанды армандайды? Кімге дайын? Сахнада осы Айбек Қалиев, Аманжол Әлтаев ағаларымызбен қатты айтысқым келеді. Енді ол да бұйырса уақыттың еншісінде, әлі де айтсамыз. Бірақ та өзім Аманжол ағамызбен, Айбек ағамызбен қатты айтысқым келеді. Енді ол кісілердің айтысқа деген, айтысқа қосқан үлестері, болашақ осы біз өскелең жастарға берген үлгі өнегесі өте көп. Және де сахнада өзімнің ұстазыммен де айтысқым келеді. Бірақ та енді оған әлі жүрегім бауаламайды. Осы үш адаммен айтысқым келеді. Енді бұйырса алдағы уақыттарда айтсам деген үміттемін. Үлкен дайындық керек әрине. Арманыңыздағы екі адам қазір айтыста бар, ол Айбек Қалиев пен Ринат Зайытов шығар. Аманжол ағамыз айтыстан кетті емес пе? Иә, Аманжол ағамыз айтыстан кетті деген болатын. Бірақ та енді мүмкін мен қолқа салсам, қартым бір рет болсын сахнаға шығып айтысатын шығар деген үміттемін. Ол енді бала кезден мен Аманжол ағам, енді Аманжол Сара айтысын көріп өскеннен кейін Аманжол ағаның бойындағы кемелдігі, жаңағы айтысқа деген шеберлігі, айтысқа деген шеберлігі, біз айтысқа ашық келген кезде Аманжол ағамыз ылғи қазылықта отырады. Сол кезде қазылықта отырған кезде ылғи бізге, енді қыз бала болғандықтан енді кішкене қолдау қажет болады. Сол кезде Аманжол ағамыз қолдап шап жібер аттың басын деп отыратын. Қазіргі таңда енді айтыстардың барлығы осы пандемияға байланысты онлайн болғандықтан біз Аманжол ағамызбен көрісе алмай жүрміз. Бірақ та енді Аманжол ағаның қашанда жастарға беретін қолдауы ерекше. Мен осы Аманжол ағамызды осы көбінесе жастарды ойлап, жастарға қамқор болып, жастаршысын осы бір ұстаным үшін жақсы көремін. Әрине адам ұрпағымен мың жасайды дейді ғой айтыста, кейінгі жастарға қалғандықтан мен осы Аманжол ағамызбен айтысуды армандаймын. Қандай айтыс болар екен деген. Кешегі мағжандар арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деп сеніп кетті. Сол сенімді ақтайтындай білімді, білікті болыңыз. Бізге бүгін онлайн сұхбатқа келісім беріп, сонау шығыстың жерінен сәлем жолдағаныңыз үшін алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта сол өзіңіз бетке алған белестерден асып, асуларды бағындырып, Айшолпан алмаған қамал қалмасын деген тілек айтайын. Ай, рахмет көп-көп. Ефердің ар жағында отырған ағайындарға айтатыным, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, туымыз ешқашан көктен түспесін,
Құдай-ау, біздің халық кімге сенеді? Мағжан сенген жастарға сенбегенде деген бір түйін айтқан едім айтыста. Сондықтан да қазақ та елдің жастары намысты болу керек. Аман болыңыздар, ағайын, жақсылықта кездесе, ертеңгі күніміз жақсы болсын. Сіздерге де рахмет көп-көп, қонақ еткендеріңізге, елебескеріп жатқандарыңызға рахмет ағасы. Рахмет, Айшолпан, шығыстың барша ағайынына Жетісудан үлкен сәлем жолдағайсын. Келесі кездескенше. Аман бол. Қадірлі көрермен, бүгінше осы, келесі хабарға дейін мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.